Президенттің ат беру салтанатты шарасын Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушылары мен студенттері де тікелей эфирден көрді. Студенттер өздері білім алып жатқан ғимаратта жиналса, ұстаздардың бір бөлігі университет ішіндегі Назарбаев тану ғылыми білім орталығында бас қосты. Ұлықтау рәсімін тамашалаған жоғарғы оқу орнының ұжымы қазақ мемлекеті келешекке тағы бір сенімді қадам жасағанын мақтанышпен жеткізді. Сонымен қатар елбасы атап өткен Қазақстанның ішкі дамуын қамтамасыз ететін негізгі 5 міндетті жүзеге асыруға өз үлестерін қосатындарын мәлімдеді. Жүректен шыққан сөз жүректі тебірентеді дегендей, елбасының айтқан инаугурацияда жаңа ғана біз шығып отырмыз. Сайлау ол тек қана Қазақстан президентін сайлау емес, сайлауда халықтың бірлігі, ынтымақтығы, 130 елдің басын ұйытып отырған Қазақтың дархандылығы, Қазақтың осы кереметтілігін біз тағы бір мәрте дүние жүзінің алдында, әлем алдында көрсете алдық деп ойлаймын.